Осы тұста Түркістан қаласында үкіметтік емес ұйым өкілдері де елбасының жолдауын талқылады. Басқосуға өңірдегі 30-ға жуық қоғамдық бірлестіктер мен үкіметтік емес ұйым өкілдері қатысты. Олар мемлекет басшысының қазақстандықтардың әл-ауқатының өсуі, табыс пен тұрмыс сапасын арттыру атты жолдауындағы міндеттерді жүзеге асыру жолдарын бірлесіп талқылады. Облыста үкіметтік емес ұйымдар мен мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс бойынша бірнеше басқарма мен аудан қала әкімдіктері жұмыс істейді. Сонымен қатар ауылдық жерлердегі үкіметтік емес ұйым дардың жұмысын шырату және қолдау мақсатында облыстық барлық аудан қалаларында ақпараттық интернет ресурстық орталықтар ашылған. Мына қалада өте жастармен тығыз волонтерлар дейміз ғой, еріктілермен жұмыс жасаймыз. Оларға жаңағыдай елін сүйуге, жерін сүйуге, мына елге қызмет жасауға соған бағытталған шаралар жасап отырық. Міне, ендігі жылы жастар жылы деп атағаны өте жақсы болды. Елбасы өз айтты, мынау жергілікті органдармен бірлесіп үш жақты жұмыс жасау керек деп. Халық боп, қоғам боп, мемлекет боп бірлесіп жұмыс жасалмаса, ынтымақ болмаса ол болмайды. Баспанамыз бар, біз ақша төлемейміз. 120 адамды отыратын актовый залымызға дейін бар. Интернетіне доска қойылған, компьютерная система бәрі. Өзімізге отдельный кабинет жасап берді. Бүгінгі күнге сол азаматтар менде істелініп, барлық жұмыс сол жерде өтіп жатыр. Біз мүгедекпіз деп қарап отырмаймыз. Біз мүмкіншілігі барынша осы қаланың өркендеуіне, өсуіне атсалысамыз.